Бәріңе сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Мирлан Кезет. Бүгін біз Блок Страйк ойын түсіретін боламыз. Сіздерге Блок Страйк ойыны қатты ұнап жатқан сияқты, сондықтан мен өте сіздер осы алдыңғы Блок Страйк ойынның комментарийсіне өте күшті комментарийлер жазыпсыздар. Сол комментарийлерді қазір видеолардағы комментарийларды экранның бетінде көріп тұрсыздар. Және де мен сол комментарийларды көріп шок болдым. Және де сіздер үнемі видео шықса, сондай комментарийлар жазып, лайктарыңызды басып отырыңыздар. Ал біз көп созбай видеомызға кеттік. Достар, біз жалғастырамыз. Мен қазір екі режим ойнаймын, екі режим. Сондықтан ол қандай десеңдер, біреуі банни-хоп, ал біреуі бомба. Қазір мен вирус картасында ойнаймын. Ол вирус өзі табыла ма, білмеймін бе деп. Міне, вирус деген картаны тапты қыздар. Достар, 2 минут қалыпты, біз үлгереміз бе, білмеймін. Үлгермесек, шығамыз ғой. Ой, лагать етіп жатыр, достар, айып етпейсіздер. Қалыпты. Достар, короче, бұл вирус маған болмайды. Мен еще қатты про емеспін, бірақ бұл вирус картасына мен өткен. Қазір кішкене FPS түсіп қалып жатыр, сондықтан біз спид картасында ойнайық, ең оңай карта. Бірақ әйтпесіздер, ендігі видеоларда өте мықты мықты карталарды ойнайтын боламыз, сондықтан сол картаға кеттік. Жалғастырамыз, достар. Біз таптық спид картасын. Өзі де уақыт көп екен, енді басталған сияқты. Біз енді осы картаны таптық, сондықтан біз видеомызды жалғастырамыз. И, достар, біз жеттік. Мына қайсыған кірсек болады? Жасылға кірсек, ұтамыз, мынаған кірсек, ұтылатын сияқтымыз, өйткені мен бұл жерде қатты про емеспін. Бұл жерде один два стеналар бар, мындай блоктар, сондықтан біз бұл жерде өте алмаймыз. Сондықтан біз мынаған кеттік. 20 теңге береді бұл бір рет өтсеңіз. Өйткені бұл не үшін 20 теңге береді? Бұл нубтарға арналған өзі. Енді біз нуб емеспіз ғой, нуб пен проның ортасы. Сол комментарийға жазып кетіңіздер, сіздер Блок Страйк ойын ойнасаңыздар, нуб пен проның ортасын атын айтып кетіңіздер. Иә, Блок Страйк кім біледі, сол жазып кетсін. И сосын мен сізге айтып кеттім, не үшін 20 теңге береді. Бұл бұрынғы кездерде, обновление болмай тұрып, бірінші банни-хопта бірінші карта тұғын, сондықтан бұл карта бәріне қиын болатын. Сөйтіп бұл карта бәріне қиын болып, сол кейін күшті күшті карталар шығып, олар сол карталарды ойнап кетіп, мыналар да өте үйреніп қалды. Бұл бірінші шыққан карта болған соң, сосын бұны тез өтеді, 40 теңге берсе, олар ақшаны тез жинайды деп разработчиктар 20 теңге бергізген. Бұрынғы кезде білмеймін қанша теңге бергізгенін, сондықтан комментарийға жазып кетіңіздер, бұрынғы обновление болмай тұрып, бұрынғы версияларда қанша теңге бергенін. Сондықтан ендеше кеттік. Достар, бұл жерде давай, кеттік. Ендеше біз бомбамызға кеттік. Аздаған жарнамадан соң. Достар, видеоны жалғастырмай тұрып, сіздер Топик Про каналына жазылып кетіңіздер. Бұл болады 21 подписчик, 50 подписчикке жеткізсеңіздер, және де подписаться деген жазуды қасында колокольчик бар. Сол колокольчикті бассаңыздар, бұның бірінші шыққан видеосын әрине бірінші көресіздер. Бұл бала қандай видео түсіреді десеңіздер, бұл түсіреді, алғысын айтады және де интроларды жасайды салады. Ал біз осы бір баланың каналынан ертең 50 подписчик болып тұрса, сіздерге алғысын айтады. Ал біз өзіміздің видеомызға кеттік. Міне, достар, біз неге кірдік? Бомбаға. Бұл жерде 17-те 12, біз көк, қызылмыз. Так, біз оружияларымызды ауыстырып алайық. Мен ұмытып кетіппіз оружие ауыстыруды. Көбінесе олар мына жақтан келген соң. Потерял бомбу. Қаяқтан олар бір жерде атысып жатыр, достар, қаяқтан атысып жатыр екен? Кеттік, барайық та, бомбаны алайық та, бомбаны қояйық та. Понятно. Ё-моё, акамен кетті. Біздің неміз. Бірге бір қалдыңдар. Болмады, сенде ма? Отыр ғой. Сен неменеге түсіп кете береді, ма? Сколько лет тебе? 13 дейді. Нет. Төбемнен келеді да атып кетеді. Ой. Достар, бұл жерде де біттік біз. Достар, бізге айыру керек. Синий победили. Так, біз осы жерде шығамыз тағы да. Неме шықпаған? Ана жерге тимей қалды ше. Кім атып жатыр маған, е? Ұттық. Достар, енді екі раунд ойнап видеоны аяқтайық. Сондықтан бұл видео өте көп болмады, кешіріңіздер. Бірақ сіз, достар, осы видеоның астына көп комментарийлер жазып кетіңіздер, жақсы. Сондықтан келесі видео Майнкрафтқа арналады, Майнкрафтқа түсіретін боламын. Иә, Майнкрафтқа. Майнкрафтқа түсіретін боламын, иә, сіздер сол выживание түсеміз. Достар, Банни Хоп та, мынау да дұрыс болмай жатыр, кешіріңіздер. Бұл видео некачественный болса, айып етпеңіздер. Жоқ, мына жақта біреу бар ма? Жоқ, ана жаққа біреу кетеді. Так, все, достар, ұттық біз. Следующий карта оқи қалдық. Енді сау болыңыздар, достар. Осы бомбаны 3-ақ минут ойнадық. Ендеше сау саламатта болыңыздар. Видео аз болғанын айып етпеңіздер. Аз болып қалды. Ендеше сау саламатта болыңыз.